Ассалаумағалейкум, құрметті тыңдармандар. Бүгін біз Каспидің ішіндегі, жалпы енді Каспи бағдарламасы барлықтарыңыз білесіздер ғой, ол енді танымал бағдарламалардың бірі Қазақстанда. Сондықтан соның ішіндегі цифрлық документ деген бар. Жалпы енді білетіндеріңіз бар, білмейтіндеріңіз бар. Сондықтан ол бағдарлама біз үшін қалай қолжетімді және басқа да қандай қызметтер түрі бар екен, соны қысқаша айтып кететін боламын. Соның бірі бізде бана айтқандай цифрлық документ. Ол ішінде біз қазір көреміз қандай құжаттар бар екен, соны бірге қарайық. Мына қазір мен Каспи деген табуым керек болады. Каспи кезеттің ішінде сервистегі басамыз. Осының ішінде госуслуги деген бар. Осыны басамыз. Міне цифровой документ, удостоверение водительские права деген бар. Осының ішіне басамыз. Кіруді не істейді? Банағыдай біз атымызға кіріп жатыр. Енді міне цифровой документы деген бар. Удостоверение личности, фотосы шығып тұр, сосын бар удостоверение личности. Міне менің неке туралы куәлігім, свидетельство о рождении брака, жағдай болып қалды енді. Социальный ID. Міне бізге егерде мысалы касса пойызда әсіресе керек болады, кейбір уақыттарда скидка берген кезде бізден социальный ID сұрайды. Мен естідім, бұрында адамдар соңға қарай барады, сосын соңнан мында келеді, қайттан уақыт өтіп қалады деймін, сондай бірдеңесі бар дейді, бірақ мен өзім жолыққан жоқпын. Социальный ID мен осы жерден көрсетемін. Спокойно социальный ID-ді бассаңыздар шығады. Міне удостоверение лица с инвалидностью, ол біз үшін өте керек құжаттардың бірі. Мысалы бір жерге беру керек болады, мысалы жүру керек болады, мысалы осыны сразу жібереміз. Менің загранпаспортым. Менің қызымның куәлігі. Сосын егерде сіздерде мысалы бір документтеріңіз көрінбейтін жағдайлар болып қалуы мүмкін, менде болды ондай. Сол кезде астында обновить список документов деген бар. Соны бассаңыздар барлығы жаңарады и сразу жүруге болады. Справкалардың ішінде согласен деген басамыз. Енді біз пенсион отчисление бізде болмайды. Енді ол мысалы менде инвалидностьтің бессрочно берілді маған, сондықтан мәңгілік ол менде маған пенсион аударылмайды. Аударылған жағдайда осы жерден біле аламын. Мысалы социальное отчисление, банағы по выплате пенсия пособие түсіп жатыр, соны қанша түсіп жатыр, сол жөнінде справка. Мысалы кейбір уақыттарда керек болып қалады. Наркологический диспансер, егерде мысалы справка наркология керек болатын болса, сонға бармай осы жерден де алуға болады. Сондай-ақ туберкулездің диспансерден де егерде қағаз керек болатын болса, осы жерде бар. Және керек құжаттардың бірі психдиспансерден мысалы справка керек болатын болса, осы жерден алуға болады. Сонда бізге нарко, туберкулез, сосын психдиспансерден справкалерді емін-еркін алуға болады. Және банағы выплата пенсия пособие деген, қанша пособие алып алса, сол қағаздарды кейде сұрайды, осы жерден алуға болады. Енді мысалы бана по выплате пособие пенсии деген бар. Осын басамыз.
мына жерде дейтін енді өзіңіздің айыңызды белгілейсіз. Мысалы 3 ай, 6 ай. Көбінесе 6 ай сұратады ғой. Сол өзіңізге керегін белгілейсіз. Получить справку. Басасыз. Міне 2 сағаттан кейін біз сізге дейтін жауабын береміз дейді. ГЦВП-дан келеді, сізге сообщение болып, сол сообщение ішінен керек адамға жіберуіңізге болады. Осылай соңға бармай-ақ та, манағы қанша пособие түсіп жатыр, қалай түсіп жатыр, соның барлығын ешбір қиындықсыз алуға болады. Және тағы да бір қызметтердің бір түрі пособие ребенка. Мына жерде дейтін біз дейтін туу туралы куәлік бар, мысалы тағайындауға болады осы Каспийдің ішінен, өте ыңғайлы. Енді бізге водительский права бізге керек емес, көрмейтіндерге. Автомобиль, машина тіркейтін болсаңыздар керек емес, дизель. Иностранное авто тоже керек емес. Міне прописка снять из места жительства деген. Бұл да біз үшін өте маңызды. Мысалы біреуге бірдің үйіне прописка отыру керек болатын болса, немесе ағайындарыңыз отырғызу керетін болса, отырғызу керек болатын болса, осы жерден отырғызуға болады. Кіреміз ішіне. Прописка снятие из прописки для владельца жилья дейді. Ол дейтін манағы прописка отырғызасың ба, немесе прописка алып тастайсың ба. Алып тастау енді ол дейтін болса, біреудің үйі болатын болса, ол өзінің кім бар, соны алып тастай алады. Менде дейтін әкемнің үйінде дейтін прописка, бұл дольщик болып мен табылам, сондықтан менде шығам екен, көреміз. Негізі совладельцтер, банағы үлескерлер үйден прописканы шығара алады. Міне, көріпсіз, выберите, кого хотите снять из прописки. Осылай, короче, общем, кім пропискаде бар, соның барлығын қарауға болады. Сосын бар, мен ешкімді прописка дейін шешпеймін, себебі дейтін прописканы шешетін болсам, біреуге зұлымдық қылып қалғандай боламын. Сондықтан ары қарай дейтін сізге дейтін, сіз растайсыз ба деп келеді, сіз подписать етесіз, сообщение келеді, подписать етесіз, и болды сол кезде вы успешно манағыдай прописали человека деп сообщение келеді. Осылай пропискадан шығуға болады. Бұл жерден шығам, маған артық іс-әрекет жасамай ақ қойын. Мына прописка деген бар. Прописка, мысалы, кірем. В чужом жилье, егерде мысалы сіз біреудің үйіне отыратын болсаңыз, в чужом жилье дегенді басасыз. Сосын сізге міне бірінші дейтін, сіз запрос жібересіз дейді. Сосын барып, манағы кісі сол жерден прописканы растайды дейді, сообщение барады, Каспий, и согласен деп басады, болды. Ол дейтін үлескерлердің барлығына барады. Мысалы, сіз дейтін үйде дейтін бірінші үлескер болатын болса, сол үлескерлердің барлығына барады. Сіз үлескерлер барлығы растау керек болады. Енді мында дейтін, как прописать ребенка деген бар. Соны көбінесе тоже балдар прописке қалып отырғызамыз деп келеді. Мына бізде мында дейтін баланы қазір дейтін 14 жасқа дейін прописка отырғызу болмайды деген мәлімет ретінде айтып жатырмын да. Сол кезде мында айтып отыр да, егер сіз дейтін үйдің үлескері болатын болса, егер үлескер болмасаңыз, үйдің иесімен соңға барасыз да 14 пен 18 жас аралығында баланы
баланы аударуға болады. Міне. Не дейді? 14 пен 18 аралық жаста балдарды манағы осы Каспи арқылы жіберуге болады, және Каспидің ішінде 15 минуттың ішінде ол госорганда қаралады дейді, прописканы жауап беретін. Сосын бар үйдің иесіне сообщение барады, ол бір күннің ішінде прописка отырғыза алады дейді. 24 сағаттың ішінде растау керек болады. Ну, енді дейтін, бана егер де дейтін, енді бір кез келген адам үйіне прописка отырғыза алмайсыз ғой, анық қой. Үйдің иесімен келісті дейді, сосын бар ол растайды дейді. Солай, қысқаша мәлімет. Прописка кіреміз. Бана чужое жилье. Мына мына астында отправить запрос на прописку дейді. Басамыз соны. Сосын ашылады. Постоянная прописка, мысалы, таңдайсыздар. Мысалы, мен продолжить дейін, да? Временный таңдайын, мысалы. Временный. Продолжить. Сосын мен, короче, пропискам тұр. Добавь другой адрес. Добавь другой адрес. Міне, данный владелица. Ин, адрес, ну, қала, барлығыңыздар, үй, квартир, сосын продолжить дейсіздер. Енді мен қазір дейтін, толықтай сіздерге көрсететін мүмкіншілігім жоқ, себебі дейтін, мен кімнің үйіне прописка отыратынымды да білмеймін, сол үшін мен пропискам бар. Жалпы осылай отыруға болады, сіздерге соны көрсетіп жатқаным ғой. Сондықтан осы қызмет түрлерінің барлығын пайдаланыңыздар. Өте ыңғайлы. Үйдің иесі болсаңыз, спокойно пропискаға отыруға болады, өзіңіздің танитын адамдарыңызды. Енді бұл сабақтың жазылуына себеп болған қалалық Атырау қаласының жұмыспен қамту, әлеуметтік қорғау мекемесі біз қашықтан көрсетеді. Сондықтан көрсетеді басшылықтарына үлкен рахмет айтамыз. Осындай бізге сабақ жазып, сіздерге үйретуге мүмкіншілік бергеніне.